Сенікі вообще, менің слухым бай тұрсын, айтсын, айтсын, просто любой нәрсені баса аласың ғой, любой тональностьта. А вообще негізі слух бар адамға нотамен үйрену қиындау ғой деймін. Иә, ол Ол ана слухқа ауысып кете береді. Иә, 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 иә. Мен де музыкальный школаға мен слухпен неттім да, басында бардым ғой. И сосын қызық болмай Сосын қалады. қызық болмай қалды, үйреніп аламын слухпен. А нота, а наоборот, слухы жоқтар нотамен Иә, олар тез кәдімгі үйренеді. Амалсыздан. Амалсыздан, иә, иә. Басынан бастайды ғой. А сен келесің де, сразу бәрін түсініп тұрасың да екі ана домбыра деген сияқты ғой. Маған домбыра классына барып, мама берді ішкі музыкальный школаға. Сосын келсем, ана бірінші класстан маған бүйтеді да, ана ағатай бүйтесің, трың, потом бүйтесің, трың дейсің дейді. И өйстіп я должен год ходить. Сосын мен айттым: «Хорошо, аға, мен бір жыл барамын қазір, соңында не ойнау керекпін?» — десем, маған бір қосалқа деген күй ойнатып берді. Мен айттым: «Аға, ойнап берші», — дедім. Маған бір ойнап берді, естіп алдым. Үйге барып на слух алса, қазір музыкальный школа бармағансың ғой. Сосын диктантқа бардым да, экзамен кезінде слухпен бәрі қойып, просто болды, нота дым оқымай. Дырың дырың деген миллион істеп беремін дедің ба? Ана маған нота жазып берген ғой. Короче, мен мына ре, пым, Раз и пың, два и деп па? Пың деп, мына көтеріп, пың, пың, ана күй жата бересің, пам, пам, пам деп. Мен айтамын: «Просто ойнап берші маған бір рет, болды, бір рет ойнап берші, болды». Диктофонға жазып аласың да, короче, бітті ғой. Короче, үйге барасың да, соны тыңдайсың да, тан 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 тан, болды ғой. Короче, сол үшін қиындау болды маған музыкальный школа. Ол біз слухы бар адамға, ана музыканы танып тұрған адамға ішің пысып кетеді анау. Ішің пысып кетеді, Раз и ё-моё. два и бүйтіп отырады. Иә, иә, ё-моё. Келмейді нота, раз и два и сол. Мен де сөйтіп тастап кеткенмін, ұнамады маған. Ну, барушы едім ары қарай, бір неге байланысты мен ары қарай бармай қойдым. Но это не қызықсыз болды уже. Су, бісміллә, мына жердің бәрі сұмдық. Су, үйлердің жанында су. Енді бізде керек су. Су ашық, мына жердің бәрі. Ойбай, жүрмейік. Бісміллә. Қалай отыру? Үйде мына басқа. Жолшының аптека жоқ па? А, ана ана Факелі жабысып қалып, ол шешіліп қала береді ол. Жоқ, жеткенге дейін. Жеткен. Мына ничего. Иә, ал жоқ, негізі идея идея жақсы. ғой, идея. Идея жақсы, иә, алып алу керек. Саған просто аяқ киім кіріп алып тұрса бір. Иә. Фу.